Қайырлы кеш, менің құрметті көрермендерім. Біздің қазір батыста осындай болып тұр, күшті күн, тұман әрине, но менің мынау есіктің алдындағы тутовник ағашым ғой, тутовник ағашым не болып өсіп кетті. Осы күндіз түсірейін десем, дым қолым тимейді. Қазір 8-9-дың шамасы, іңір деп айтады ғой, іңірдің уақыты ма, сумерки. Мына тутовнигім жазда деген кәдімгі жайқалып, күшті болып өсті. Биылдыққа жаңағы нелерімді түсірген жоқпын, шарбақтағы гүлдерімді. Қазір қыста өте әп-әсем, күшті болып тұр. Қазір мынау тутовнигім не болып өсіп кетті. Биыл көреміз енді. Бұл деген ақ тутовник береді. Биыл кішкене берді, дәмі күшті, сондай азғантай берді ақ тутовник. Жұрттың тутовнигі қап-қара, ежевика сияқты, менің тутовнигім аппақ. Ауа деген керемет болып тұр. Қазір -4, -5-тің шамасы болып тұр. Тып тынық ауа райы, күшті болып тұр. Бұл батыс, батыста осындай болып тұрмыз қазір. Сау саламатта болыңыздар, заман тыныш болсын, амандықта болайық.